Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Назарларыңызда адвокат кеңесі. Омарова Айман Мұратқызы, заңгер, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның және ұлттық құрылтайдың мүшесі. Елімізде заң мен тәртіп қана үстемдік құруға тиіс. Кез келген түйткіл мәселе заң шеңберінде ғана оң шешімін табады. Ендеше көрермен сауалдарына кезек берейік. Қайырлы күн. Менің анам 18 маусымда өмірден өтті. Оның атында 3 миллион теңге несиесі бар еді. Ана мұғалім болып жұмыс істеген. Зейнетақы қорында жиналған ақшасы атында көлігі болды. Әкем анамның бүкіл ақшасын бізге бөледі екен. Содан бас тартып, ар жазыңдар деді. Мен мұрагерліктен бас тарттым. Үйде 7 баламыз. 4 бала кәмелет жасында. Сөйтсем нағашыларым, бас тартпа. Әкең басқа отбасын құрса, мұраға талас алмайсың дейді. Соны қалай жасаған дұрыс? Анамның атындағы несиені жапқым келеді. Көмектесіңізші. Бұл өте күрделі мәселе. Себебі бұл жағдайын білу керек, мән-жайын білу керек. Егер де мұрагерліктен сіз бас тартсаңыз, сіздің ешқандай құқыңыз болмайды. Еш нәрсе ала алмайсыз. Тек қана сол мұрагерлікті қабылдаған адам ғана құқылы болады. Осыдан 2 жыл бұрын көршіме қарызға 2 миллион теңге бергенмін. Ешқандай қолхат алған жоқпын. 2 жылдан бері ақшамды қайтармайды. Не істеуге болады? Егер де сізде ешқандай қолхат болмаса, немесе жазбаша дәлелдеріңіз болмаса, дәлелдеу өте қиын. Қазіргі таңда көршіңізге барып, көршіңізден қолхат сұраңыз. Алып едің ғой ақшамды, сол ақшама қолхат жазып берші, қашан бересің деп. Сол қолхатты алып, сонан соң пайдаланып сотқа жүгінсеңіз болады. Құрметті көрермен, біреуге қарыз берген кезде нотариуске барып рәсімдесе болады. Сөйтіп қолхат алса болады. Немесе жазбаша түрде қолхат алса да болады. Соның бәрін кейін пайдаланып сотқа жүгінсе болады. Егер де сізден қарыз алған адам сіздің ақшаңызды қайтармаса. Әйелімнен ажырасқанмын. Алимент төлеп отырмын. Бұрын баламды көрсететін, соңғы кездері көрсетпейді. Не істесем болады? 5 жастағы баламды көргім келеді. Бұл мәселені мемлекеттік қорғаншылық және қамқоршылық органына барып шешсе болады. Сөйтіп рәсімдеп алса болады. Егер де оған сіздің жұбайыңыз келіспесе, онда сот арқылы сотқа жүгініп, нақты күнін, нақты уақытын реттеп алсаңыз болады. Егер де соттың шешіміне бағынбай, соттың шешімін орындамаса, онда сот орындаушыларына жүгініңіз. Әзірше осы сұраңыз, айтыңыз, жеткізіңіз. Әр мәселенің шешімі бар. Көріскенше күн жақсы.